Водоканал предприятиесі жетекшісі Айнур Вимаев хабар етуінше 12 урамда, яғни 389 жүртінің қойсында өрші, қойсында бүтінлей су болмаған дейерлік. Ең шетірікілі хал 224-ші бейіклікте туған. Қызулар вақытында қолануның көлемі кенет арту себеплі хазірленген су жетмей башлаған. Водоканал жетекшілігі бұл қиын халден шығу үшін қолдан келген бүтін шараларында көрерге тырыша. Урамларының түбенгі үлішлеріне су беруіні біраз шикілеп, оны жоғары яқларға жөнелту біраз оңай нәтиже берген. Дер түгіл бұл қызуда шәхси секторда яшәүчеләр кешеләргә ишәргә дип бирелгән суны бакчаларга ашып куялар һәм бассейннарга тутыралар. Нормативное потребление на одного жителя 3 кубометра в месяц. Это значит нам 9000 кубометров воды надо в месяц подать для этого количества населения. Приблизительно вы сколько в день подаете? Минимум 1000 кубометров подаете? Тем не менее воды не хватает. Причины какие? Абонентская служба у нас постоянно работает, мы постоянно выезжаем. Запретить людям поливать я тоже, мы не можем. Люди заполняют бассейны сейчас. Бассейн у нас тоже по 5 кубов, по 4 куба, большие грамотные бассейны. По дворе попасть мы не можем, нас не открывают. Хотя люди звонят, вот соседи даже говорят, вот же они заполняют, а у нас воды нет. Даже люди с соседями не контактируют. Так у нас осуществлен. Каждый день ездит подвоз воды. В село Васькино ездим. Там тоже у нас немножко не достается вода. И по улицам. Район башлығы іше тұрған суны бақшаларға себеп бітіру дұрыс түгілігін де белгіледі. Бақшаларға себеп үшін мақсус кетірілген суны ғына қолланырға керек. Бұл іш ұйыштырылған. Іше тұрған суны бақшаға себеп бек кіммәтке түші. Водоканал ой сайын 700 мүн сумлық зиянға ашылы. Водоканал жетекшісіне су білен теминиту графигі түзірге һәм оны халыққа жеткерерге қошылды. Айгүл Хусенова, Сағид Ахмаджанов, Илмир Башаров, Баулы телевидениесі.